жетерлік. Иә, yeah, ол туралы келесі сюжетте. Көрейік. Ахрай, мынау жаңағына бір қонақтан құтылып едік. Тағы біреудің келе жатқанын қараш, дұрыстап тамақты іше алмайтын болды. Әй, бәйбіше, жина дастарханды. Ерте-ерте-ертеде шық бермес шығайбай деген бай өмір сүріпті. Төрт түлігі сай, көңілі жай болыпты. Бірақ шығайбай үйіне адам қондырмайды. Қондырса да тамақ бермейді екен. Оның үйінен дәм татамын деп талай адамның тауы шағылған көрінеді деп басталатын ертегіні естімеген жан жоқ шығар. Әй, бәйбіше, енді не істейміз? Кеткенше күте тұрайық. Қазір осында ертегінің сюжеттері шындыққа айнала бастағандай. Олай дейтін себебіміз бүгінде тыйынға тісін сындырып, қолына түскен ақшадан айырылғысы келмейтін. Бала шаға, ағайын туыс, дос жаранды бұлай қойғанда, өз ақшасын өзінен аятындардың саны артқан. Оған мына кейіпкерлеріміздің өмір баяны дәлел бола алады. Артына 100 миллион доллар қалдырған америкалық қаржыгер Генрита Грин Чикагодағы бірнеше пәтердің иесі бола тұра бар өмірін арзан үйде өткізген. Ол олма бір күні баласы аяғын сындырып алғанда осынша ауқатты болса да, 3 күн бойы тегін аурухана іздеп аласұрады. Сөйтіп жүргенде ауруы асқынып кетіп, дәрігерлер олының аяғын кесіп тастауға мәжбүр болады. Бұл ертеде болған оқиға десеңіз, 50 жастағы америкалық мультимиллионер Эми Элизабеттің әрекетін бақылаңыз. Байлығы 5,5 миллион долларға жететін Лас-Вегас тұрғыны күнде мысықтың қорегімен тамақтанатын көрінеді. Үнемшілдігі сондай, тіпті суды артық мөлшерде пайдаланбас үшін бұлғанған пышағына дейін жумайды екен. Керек жарақтары кәдеге жарамай қалғанша ауыстырмайды. Менің бұл әрекетім адамдарды жеркендіруі мүмкін. Жұрт не айтса да өзі білер. Өмірім өзіме ұнайды. Мен үшін ақшамның қалтамда қалғаны жақсы. Лондон университетінің ғалымдары эксперимент жүргізіп, нәтижесінде табысы аз адамдар жомарт, ал алтын табақтан ас ішетіндер сараң болып бара жатқанын дәлелдеген. Жалпы психологтардың пайымдауынша, жоғарыдағы кейіпкерлеріміз сияқты дүниеқор болу бәсекелестіктен туындауы мүмкін. Ал психолог Балабекеніштайдың пікірі мынадай. Қазақта мынандай сөз бар. Бір күн аш қалған адамнан 40 күн ақыл сұрама дейді. Онда мысалы біздегі сол аштық, күйзеліс адам санасына кіріп кетеді, ол бейсаналы түрде адамның санасына бейсаналы деңгейде орын алып қалады. Сондықтан кейіннен ол адамда бар болған менде, ол сонда мысалы бір күнгі аштықты ол бәрібір де ұмыта алмайды. Өйткені шыны керек біздің қазақстандық байлар мен шетелдік байларды салыстыруға келмейді. Шетелде көп негізінен бай адамдар, олар өз еңбегімен жоқшылықта өмір сүріп, сол жоқшылықты көріп барып, өз еңбегімен байыған азаматтар, олар да сол жоқшылық кездегі бейсаналылық қалып қояды да, олар мына ақша біткен сайын, олар да мысалы ертең күнім кезінде, кішкентай кезінде ертең күнім нан таба алмай қалам ба деген қорқыныш ол адамның санасында бейсаналы деңгейде әбден орнығып бекіп алады да, ол бейсаналықтан құтыла алмайды адамдар. Баяғы күйме түсіп кетеміз бе, түсіп кетемін бе деген қорқыныш ол адамдарда осындай бір барынша үнемдеуге әкеліп соғады да, олар автоматты түрде бұл нәрселерді солай үнемдеп жұмсайды да. Жұмот деп аталатын француз фильмінің оқиға желісіне назар салыңыз. Басты рөлде ойнайтын Франсуа Гота есімді кейіпкер жақсы табыс табады, мүлкі де жетерлік, бірақ өзіне қажеттінің барлығын шектеп үйренген. Кеш батса үйдің жарығын қоспайды, теледидарды бинокльдің көмегімен көршінің терезесінен көреді, тіпті дүкенге өзімен бірге есептегіш алып барады екен. Сондағысы сатушыларды тексеру еді. Нәтижесінде әрине кассада ұзын сонар кезек орын алады. Все на свете делают ошибки. Некоторые люди просто невыносимы. Комедия жанрында түсірілген киноны жай фильм ғой деп қабылдарсыз, күлерсіз, бірақ бұл трагедия. Лучше я хлебушек пожую. Сараңдық адамның жүрегін имандылыққа емес, дүние қоңыздыққа толтырады. Жер бетінде кедей адамдардың көп болуы, ашаршылықтың салдары осы сараң адамдардың кесірінен туындайды дейді имамдар. Олай деуге себеп те бар. Мысалы, жер бетінде 1 миллиардтан астам мұқтаж жан бар екен. Оның 20 мыңы күн сайын аштықтан дүние салатын көрінеді. Сараңдықтан тыйым салып, Алла Тағала олардың жаңағыда айыптап, жомарттықты, жомарт адамдарды дәріптеп мақтайды. Кедейлік өз сынақ қой, байлық та сынақ.
Ғалымдар айтады, байлықтың сынағы кедейліктен ауыр дейді. Мысалы, кедейге адамға дүние бермесе не істейді ол? Сабыр етеді, басқа іштен кестен. Ал байлық болса ше, семіздікті қазақта қой көтереді дейді ғой. Сол байлықты Алла Тағала беріп, оның зекетін, садақасын бермесе, сараңдық қылатын болса, міне, сынақтың көкөзі сол екен да. Бұл тек қана материалдық тұрғыда емес, жомарттық деген. Адам біліммен де садақа жасай алады. Адам өзінің ақылымен, адам өзінің физикалық жаңағы көмегімен міндетті түрде бай болу керек деген мәселе емес. Иә, сараңдық пен жомарттық қатар жүреді, бірақ екеуінің де өсімдікті мөлшермен суғарғандай шегі мен шеті өлшемі болады. Яғни, үнемдеймін деп сараңдыққа, жомарттық танытам деп сарапшылдыққа да жол бермеу керек.